Мөлдір айтсасын ба? Айтысып көреміз ба? Бірақ сен домбыра шеше алмай шығасың ба? Сен мен кім деп жүрсің? Ойшы. Кеш ал айтатын болсаң. Айтысуға кеппеді. Ал. Эй, Мөлдіржан, сен қандайсың мен дегенде? Ой да. Қымызбен қарсы аласың шөл дегенде. Әйде. Ары қарай мен айтайын енді. Давай. Бұл Қайрат өлең сөзге жақын екен. Байқасам өз тәуір ақын екен. Қайратжан Қайрат десем қалай болар? За кулисам тұрғанда батыр екен айқай. Болды. Айтарға сөзің қалдымалыға дейін. Бастап па? Бір айтысып алдық енді бағдарламамыз басталып кетті. Кеттік. Сүйкен бе ақын екенсің. Иә. Шырқап ән сал, бізбен бірге. Жұлдызды караоке. Күн мен түннің теңесетін, ақтың молаятын, тіршіліктің жаңаратын мерекесі Наурыз құтты болсын. Түркі даласының жаңа жылы 22-ші Наурыз ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Әр шаңыраққа ұлыстың ұлы күні Наурыз құт, береке, ырыс молшылығымен келсін дегіміз келеді. Осындай бейбітшілік заманда ашық аспан астында қазағымыз гүлдене берсін, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Еліміз жайнай берсін, қазақ елі жасай берсін. Олай болса, Наурыз мерекесімен тұспа-тұс келген Алматы арнасының 25 жылдық мерейтойы және де мереке қарсаңында жаңа маусымды жаңа көңіл күйменен біз бастаймыз. Тоба! Караоке, дауысы жоқ болсан айтады караоке. Мерекен құтты болсын. Біреумен ренжіскен болсаң құшақтасып, бүгін кешірім сұрасып, қоюды ұмытып кетпе. Жалпы қазақтың түркі даласының Наурызы 10-шы, 14-ті, 15-сінен басталады екен. Яғни көрісу, айт, амал мерекесінен басталады екен. Сондықтан да бұл жаңа жыл ай мен күннің теңесетін уақыты. Табиғат жаңғырып, барлық көктемде гүлдер гүлдеп, жалпы адамның көңілі де, пейілі де жаңаратын кез. Бұрыннан ренжісіп қалған адам болса, дәл осы мерекеде бір-бірімізді кешіргіміз келіп, мейірімге толы болатын керемет мереке. Өте дұрыс айтасың. Мереке құтты болсын, құрметті Алматы телеарнасының тұрақты көрермендері. Олай болса, біздің мерекеге арналған бағдарламамыздың ең алғашқы қонағын біз бүгінгі студияға шақырмақ ниеттеміз. Қазақ шоу бизнесінде ең алғашқы болып клипін кино сияқты түсірген танымал әнші, продюсер Нұрлан Абдуллин. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Төрлетіңіз аға, қош келдіңіз. Нағыз джентльмен. Нұрлан аға, көктем ен шыққан сияқты, бірақ сіз қарайған сияқты. Қайдан келдіңіз? Әлде жер аудардыңыз ба десеңіз? Мен кейін кезде Африкада жүрім ғой. Әз Наурыз құтты болсын. Наурыз мерекесі құт, береке, ырысымен келсін жаңа жыл. Биыл 2024 сіз үшін өте бір айтулы жыл. Биыл ағам 60 жасқа толады екен. Құттықтап қойсаңыздар болады. Дайындық қалай болып жатыр аға? Дайындық па? Ойбай, сол бір шығармашылық кеш жасасақ деген ой бар. Ел араласақ деген ой бар. Яғни есеп беру. Есеп беру концерті. Орысшалық кеш. Сол ағайын, тума туысқан, жора жолдастарың басын қоссам деп. Қосып бір әдім шай беріп. Бәрекелді. Яғни 60 жылдығын жасайды деген сөз ғой. Шай беріп деген ол, сол ар жағында 500 адамдық той ғой енді. Шай деп біз айта саламыз.
bugün sendер шақырып қойдың. Шақырдыңсың? Болды. Болды. Мөлдір осы бастан кейініп дайын отыр. Я, дайындалып отыр. Алғашқылардың бірі болып Қазақстанның шоу-бизнесіне клип та келген кісісіз. Я. Соңғы кездер тып-тыншсыз. Кино форматы ретінде. Я. Ойбай, енді жастарға жол берейік енді бір. Сонда да бір Абдулла бар шығар. Абдулла. Бір жаттан Абдулла ма? Я. Негізі ондай ой бар. Я, оны бір жақсылап бір ән табу керек та, соған келтіру керек бәріне. Яғни тағы да қазақтың эстрада тарихында қалатын тағы бір әнді іздеп жүр екенсіз. Бәрекелді. Тамаша, құрмет, қошеметтеріңіз. Алматы арнасы наурыздық, жаңа жылдық мерекеге арналған жұлдызды караокенің ең қадірлі қонағы біздің ағамыз Нұрлан Абдуллин ағамызға бір құрмет, қошеметтеріңіз. Қош келдіңіз. Мөлдіржан, әншілер әртүрлі категорияға бөлінеді. Жарқ етіп жоқ болып кететіндер, хиті болмаса да теледидардан түспейтіндер, ұмытылып кететін әншілер болады. Бірақ ол әнші теледидардан, халықтың көзінен кетіп қалғанмен, халықтың жүрегінен ешқашан өшпейтін тағы да бір керемет әнші, көптеген халықаралық конкурстардың лауреаты, біздің қазағымыздың туын абыроймен желбіретіп, әлемге қазақтың өнерін танытқан Қайрат Түнтек ұлдарыңыз келіп отыр. Жалт етесіңдер, жоқ болып кетесің, қолыңнан жақсылап ұстап-ұстап көрейікші. Шымкент қалай, бала шаға қалай, қай жер ыңғайлы, сол жерде. Апаңның алдында отыр. Ағаң және жолама. Ал, саламатсыздар ма, құрметті қазақ елі. Шымкент жылы. Жылы. Бәрі дұрыс. Енді Алматы мен Шымкенттің ауара айырмашылығы қатты көп жоқ. Қатты көп жоқ, бірақ. Шымкент сонда да ыстық па Алматыға қарағанда? Ыстық. Енді мақтаған емес. Туған жерге деген құрмет. Туған жерім өзімнің, мен енді Алматыда тұрып кеттім ғой. Жеті жыл тұрдым Алматыда. Сөйтіп, Шымкент мегаполис болатынын сезіп кетіп қалған екен. Бәрекелді. Шымқалаға барған сайын біз демалып қайтамыз. Берекелі, шырайлы Шымқаладан келіп отыр. Құрмет, қошеметтеріңіз. Қош келдің. Рахмет. Ал Наурыз мерекесінде келіп отырсыздар. Жайбарақат, жайғасып. Мында Наурыз көже бар. Құйып берейін, ала отырсаңыздар болады. Құя берейін ба? Құйып берсейші, сұрап бергенше ұрып берейді. Наурыз көже. Наурыз көже, өз қолымен пісірген. Иә, өзім дайындап алып келдім. Иә, бір ай бұрын пісірген, свежий ме екен, білмеймін, бірақ сонда да ішіп көріңдер. Иә, дәмді, нағыз. Ал, алып қойыңыз аға. Наурыз құтты болсын. Ақмол болсын, берекелі болсын. Жасыңыз құтты болсын. Әумин. Ал, қазақ елі аман болайық бәріміз. Бәрекелді. Өлдір, маған да құйып берсейші. Ас болсын. Қоя тұршы. Анау, мен ана үйдің баласы сияқты, қонақтар келген кезде бірдеңе жеп қалайын. Айтты, маған беретін түрің жоқ қой. Қайратқа бер, қонақ қой. Қайрат, ала ғой. Қайратжан, студиямызға қош келдің. Рахмет, Қайрат. Бүгінгі жұлдызды караоке бағдарламасының біз сізге барысын бәрін түсіндіріп кетеміз. Еш қысылмаңыздар. Иә. Просто бүгін демалып, көңіл көтеріп қайтасыздар. Олай болса, келесі қонағымыз. Иә, келесі қонағымызды қарсы алыңыздар. Танымал, дәстүрлі әнші Наргенже Серікбаева. Наргенже Серікбаева. Наргенже, әрине осындай Наурыз, ұлыстың ұлы күні, қазақи дәстүрлі нақышта болатын кез келген бағдарламада Наргенжесіз болмайды. Бір шапалақ құрмет, қошеметтеріңіз. Өйткені Наргенже жүрген жерде қазақтың иісі шығып тұрады, төл өнерін дәріптеп жүрген. Наргенже, қош келдің. Қош келдік. Сіз қайдан келдіңіз? Сөзі Шымкент? Шымкент. Наргенжеге көже емессіз ше? Берем қазір. Аға, алайын, қазір ән айтасыз. Сен кәдімде официант қысамысың. Сай қалып жүрмін. Наргенже, сіз дәстүрлі ән шырқайсыз үнемі. Енді қазір біздің хабарда рок, поп, джаз сияқты стильдер келіп қалуы мүмкін, дайынсыз ба? Рэп те келіп қалуы ғажап емес. Соны енді басында кішкене жа қобалжып сөйтіп тұрмын, әлі де қобалжудамын.
караоке онча бармайды экен мага мен. Бармайсыз ба? Мен тек касында домбырамды алып жүрө берет экен негизи. Азыр энди кичкене коркунучтуу болуп тур. Ондай барбыз го биз. Я, эң басты биздин көрөрмөндөр бар, сизди колдойт, биздер бар, сондуктан да бәрі жаксып кеттик деген. Я, бирге кошулуп айтабыз, э? Я. Келесі қонағымыз шақырайық. Бүгін бізде қонақта танымал театр және кино актері Парадис Саттар Ерубаев. Замандасым, курдасым, баурым келе койду. Аке, кош келдиңиз. Агабыз бийил 60 кесе, бул кишилер 40 келип жатыр. 40 келип кутурайын деди. Кутурайын дегендер булай турсун, сүйүк таяктар тыкырлап атыр ага. Мен билем буларды. Уже дәри мен жүрде. Дәри мен. Саттар, кош келдиң биздин бағдарламамызга. Рахмет, чакырганыңызга. Бурун соңду караокега бардым ба? Барганда кандай эндер айтасың? Наурыз кутту болсун айтпакчы. Ол соң болсун, я. Кел Наурыз көжөбөсү иш карагым болсун. Коя туршы, конактар кеткен соң ишесиң. Ойбай ой, ойбай, мына Наурыз деген мына мени күтүп турган мына Наурыз. Я да, я да. Нагыз. Тәтті ме екен? Э, берсе. Мына саттарды да алам мен. Мама, ай, жарты саат болды ғой, сорпа жеп тұрып отқанда. Наурыз көжөбөс деп. Болды. Берем қазір. Жаңа сұрағыңызға достарымызбен барып тұрамыз енді. Көп бармаймын шыны керек. Бар караокеде айтатыным сол жаңа. Жүрегің, жүрегің мен, жүрегің, жүрегің мен егізбеді. Соны айтам, одан сыған серенадасын айтам. Соны мен қайтам дейсің. Толқаса, дейді, көтеретін жерім бар өзімнің. Дауыс көрсететін жерім бар. Шар тарап, тасышы тебіренші. Қандай сұрақ? Қазір бір рок түсіп қалса. Бітті ғой, бірақ кімді ғой? Енді көреміз енді бұйырған болар, қандай несі түсер. Ер жігіттің бойында құлақтан шығып Нұрлан аға не дейді? Ұқсатпақ. Ал енді біздің хабарымызға келген қонақтар, бұл да сіздер үшін бір тарих. Төртеуіңіз жиналып караокеге әлбетте бармайсыздар. Сондықтан бүгін жұлдызды караоке сіздерге осындай мүмкіндік беріп тұр. Бір топ болып жиналып әдемі әңгіме өрбітеміз, ән айтамыз. Жеке-жеке ән айтпас бұрын сіздер төртеу болып бірге бір ән шырқап қайтсаңыздар. Қалай болады? Яғни бұл бағдарлама басталмас бұрын распевка дейді ғой әншілерде. Дауыс ашу. Біздің жасанды интеллект компьютер сіздерге бір ән ұсынады. Төртеуіңіз жабылып бір әнді айтып бүгінгі бағдарламамыздың шымылдығын ашып бересіздер. Бүгін мереке, сіздердің арқаларыңызда Қайрат екеміз де со жаққа барсақ деп ойлап отырмыз. Ешқашан барып көрмегенбіз. Жұлдызды караокемізді бастамас бұрын бірге ән шырқап қайтайық. Бәрекелді. Мереке құтты болсын. Шырқап ән сал. Бізді бірге. Жұлдызды караоке. Шырқап ән сал. Бізді бірге. Ары қарай көретіндеріңіз. Өмір түгел өзіңді де білмейсіңдер. Бесіншісіне де түсе беруге болады. Бүгінгі біздің қонақтарымыз жүрекпен ән шырқап тұр. Жұлдызым шарқыраған аспанымдағы. Жалғыз Саттар ғана бүгін әнді асқазанмен айтайын деп отыр. Ата беріңіз, ата. Thank you.
туғанда. Осы нау игі кен жерге, Наурыз айы келгенде, Наурыз тойы болғанда, келгенім бір арманға. Осы нау игі кен жерге, Наурыз тойы келгенде, Көргенімдерді арманда, арманда оны көргенде, Наурыз тойы келгенде. Шырет барып, ән шырқап қайттық. Оңай емес екен ғой, қайраттағы. Осы жерде отырып алып, сынағанда пәле дейміз. Қиындау екен. Иә. Жалпы әнді айтсаң, жаныңды жеп айтасың дейді. Сондықтан да бүгінгі Алматы арнасының 25 жылдығына орай жұлдызды караоке мерекелік бағдарламаны жаңа маусымды сіздермен бастаймыз, құрметті қонақтар. Қош келдіңіздер. Енді бағдарламамызды бастамас бұрын бағдарламаның ережелерімен түсіндіре кетейін. Бағдарлама 3 ережеден тұрады. Бірінші кезең, екінші кезең, үшінші кезең. Және де сіздер белгілі бір әртүрлі түсті жұлдыздармен белгіленгенсіздер. Қызыл, жасыл, көк, сары. Бірақ көрермендер ғана біледі әртүрлі түсті жұлдыздардың астында қай қонағымыз жасырулы тұрғанын. Бірақ біз білмейміз, сіздер де білмейсіз. Иә, бағдарлама барысында осында отырған көрермендер сіздерге дауыс береді. Соңында ғана біз қай жұлдыздың оза шауып алға шыққан бірге білетін боламыз. Олай болса, ереже түсінікті болса, ең алғашқы бірінші кезеңді бастаймыз. Тамаша, бірінші кезеңнің шымылдығын ашатын кім екен бізде? Наргенже. Наргенже. Наргенже, қандай яш таңдайсың? Наргенжеге қандай ән түсірген мен білмеймін. Төрт яштың біреуін таңдайық, Наргенже, одан кейін көреміз. Жаралы жүрек, махаббат, ретро әндер біздің әлем. Жерде Наргенже тағы да бір яш күтіп отыр, дәстүрлі әндер деген. Сосын патриоттық әндер. Бірақ енді біздің ереже бойынша осы төрт яшықтың ішінен біреуін таңдау керексіз. Махаббатты таңдағым келіп тұр. Бәрекелді, махаббат яшығы. Көрейін ғой, дұрыс қой. Қандай ән шығады? Үш. Екі. Бір. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Үш. Екі. Бір. Аяла. Аяла. Аяла, аяла. Болмаса
Айыла сен мені фанарлы. Тамаша, Наргенжені сахнаға шығарып салайық. Aaa! Kim bu? Jağabay Ötegen. Ya ya. Bu kerimeten, kerimeten. Қошеметтеріңіз, Наргенже, келіңіз, келіңіз. Тұра берейші өттерді. Ортаға. Ойбай. Махаббат. Наргенже, не деген керемет, мына ән басқаша. Негізі мына ән қыз баланың әні сияқты, иә? Иә, жүрекпен айтылды. Енді бұл Жаңабай Өтегеновтің паспортына айналған аяла әні, мен қыз баланың айтуында бірінші рет естіп отырмын, және де қыз баланың айтуымен ерекше естіледі екен. Жүрекке бір жақын қылып айтады. Бүгінгі біздің қонақтарымыз жүрекпен ән шырқап тұр, рахаттанып шырқап тұр. Жалғыз саттар ғана бүгін әнді ас қазанмен айтайын деп отыр. Қалған бәрі жүрекпен. Мына сахнаның әншілері, енді мысалы актер деген атымыз бар, бір оқыдық қой енді бұны, өлең айтуды да бокал оқыдық. Бірақ енді сахнаның әншілері қасымда үшеуі бірдей кәдімгі орны бөлек, орнын қоя білген саттар ағамыз, Наргенжен, өзіміз замандас Қайрат бауырымыз, талай конкурс. Мен енді
Şunda da bir karaoke'nin aynısı olup kaldı mı? Bitti, kora sağa. Sattar, sattar. Osı bağdarlamanın jürgüzü tajırbemizde baykağanımız әнді керемет қып әуелетіп айтқандар емес, әзіл қалжыңы жарасқан, көрерменнің көңілін аулаған адамдар бірінші орында алып кетіп жатқан жағдайлар болды. Şamamız gelince şamamız endi. Olay olsa sattarga mümkündük berik. 4 yaşlıktın biri onu tanday koy sattar. Kazık arta, jaljaya. Jaralı jürek. Mahabat. Lagman, borç. Bizim alim retro ender. Sonday bir yaşlıktar bol gerek edin. Ya ya. Retro ender tanday mı? Retro ender. Bari geldi, retro ender. Bizim ağabey. Kurik, kanay çıkart. 3, 2, 1. Kuanşım menin deydi. Kuanşım kazınam. Kim bilir? Kuan. Ne de bolsa törletiniz körek. Bata beriniz ata. Nauruz. Kanda joğun bolsun, kıdırata joldasın bolsun. Ata balanına aruğa koldap. Aman esen. Әнімді шырқап келейін, ата! Алдыналық бар бар! Ойбай! Сәттілік бар! Сен кәм жауға шыққандай болды, Саттар? Саттар, не де болса, алаңдамай, әдемілеп, айтып шықсаң болды. Қайрат Мөлдір бұндай жарысқа көптен бер өз көптен бер емесе, вообще жарысқан еместің әне айтып. Сәттілік бұл караоке, бұл жұлдызды караоке. Әліп қыржы шебір еңге боянғанда аялаған сезім жүрмегімді тербеп боянғанда әңкір зүңілім тасып тасып парладан асқанда шаттық нұрын сепкен бақыт күлін еткен өзің ғой ғой арманға Наурыз құтты болсын! Тамаша! Келе ғой, Саттар! Саттар саған 10 теңге беріп, айтқызып 1000 теңге беріп, болды. Бізге нан жоқ деп атыр. Қайтайық деп атыр, Нұреке. Бата қабыл болды, бата қабыл. Ухын алып тұрдың. Бата қабыл болды, бата қабыл. Тамаша! Керемет болды. Сенің енді мына ұлығаның деп тұрмын, ән айтқаның. Тамаша! Саттар бұл жерде, бұл әккі ғой, актер ғой бұл.
Бәрін салды. Ананың бәрін ойнатып, білдіртпей бәрін ана ой Алла сондығы, сондығы. Осы отырған жерде салып қалайын ба? Жарайды. Енді Қайрат Түнтеков. Мен енді еш қандай қандай ән келеді, не стиль келеді, вообще қысылып отқан жоқпын. Өйткені Қайрат қазір бізге тамаша көңіл күй сыйлайды. Біз бір демалып қаламыз деп ойлаймын. Бәрекелді. Солай болсын. 4 яшық шығады. Ойында отқандай, ә? Көре ғой. Қайрат, жарал жүрек, махаббат біздің әлем ретро әндер. Жаңа махаббат та біздің әлемде ретро әндер де шырқалды ғой. Иә. Мен бұлай естіп отырмын. Сәл маған келмей қалса дұрыс болмай қалады деп деген ойда менде. Аха. Оның үстіне жаралы сезім деген киноға түскен бізге. Иә, иә, иә. Соған, иә, соған кішкене жақын екен да, иә, келіп тұр. Жаралы жүрек таңдаған деп отыр ғой. Жаралы жүрек. Бірақ жүрегің жаралы емес, иә? Жаралы емес. Бәрекелді. Қанеке, біліп алайық, біліп алайық. Біліп аламыз ба? Қиналып қалмасын бала. 3 2 1 Улану дейді. Ого! Ойбай, ондай дәні бар ма? Улану. Бірдеңеде тәтті у, үй жақта су. Не де болса көрерсің енді. Үй жақта кездесу. Ол емес па? Білмедім ба? Көрейік. Қайрат Түнтек сахнада көрермендер қолдайды. Музыка, кетті. Қанайдың әні. Қанай, кеттілер. Жүрегімде уайым қайда да түнімен ойла улану олай болмай келемін оңмен солмен бір ерекше әлемді қолдайды айтуға болмайды жүрегімді сенің даңынмен ауырғылып емін таппай жүрек мені емдеп жазып ап бұлай болмайды шыншыл болайық өзіме сеніп тұрып алам саған қарамай жүрегімді сенің даңынмен ауырғылып ап емін таппай жүрек мені емдеп жазып ап бұлай болмайды шыншыл болайық өзіме сеніп тұрып алам саған қарамай ай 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 жүрек мені емдеп жазып ап бұлай болмайды шыншыл болайық өзіме сеніп сұрып алам саған қарамай жүрегімді сенің даңынмен ауырғылып ап емін таппай жүрек мені емдеп жазып ап бұлай болмайды шыншыл болайық өзіме сеніп сұрып алам сенің даңынмен ауырғылып ап емін таппай жүрек мені емдеп жазып ап
олай болмайды. Шын-шын болай, өзіме сеніп тұрып алам саған қарамай. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Түнтек бір өзінің репертуарындағы әнді айтып отқандай көрінді маған. Байқайсың ба Қайрат, бүгінгі қонақтарымыз әнді рахаттанып айтуда. Сіздерге мың алғыс, шапалақ, құрмет, қошеметтеріңіз. Мерекелеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Ал көзді ашып жұмғанша бірінші кезеңнің аяғына да келіп жеттік. Енді ең қызығы, бағана біз сіздерге айттық, әр қонақ белгілі бір жұлдызшамен белгіленген. Қызыл, жасыл, көк, сары, сосын қандай еді? Дұрыс па? Қызыл, жасыл, көк, сары. А, дұрыс, дұрыс. Атам алжыды. Үлкейдім. Былтырғыдай емес. Биыл кішкене құлағыда естімей отыр. Ал, құрметті көрермендер, бірінші кезеңнің дауыс беру уақыты басталды. Қолдарыңызға планшеттеріңізді алыңыздар. Дауыс беруді бастайық. Жаңа жыл құтты болсын. Біз бірінші кезеңді аяқтадық. Ұпай сандарыңызды білу үшін экранға назар аударыңыздар. О, сары түсті жұлдызымыз 107 ұпай жинапты. Қызыл түс 97 ұпай. Жасыл түс 96 ұпай. Көк түс 88 ұпай. Қымбатты қонақтар, бұл бар болғаны бірінші кезең ғана, алда әлі екі айналым бар, алда әлі қызық-қызық біздің сәттер күтіп тұр. Мерекелік бағдарламамызды бірнеше минуттан кейін жалғастырамыз, ал дәл қазір жарнама. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке, екінші маусым, біз жалғастырамыз. Бүгінгі Алматы арнасындағы жұлдызды караоке бағдарламасына мерекелік шығарылымға арнай келіп отырған қонағымыз бар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші Тамара Асан ханым келді. Махаббаттың көйлегін киіп алып сөйледім, сөйлегенімде ол бүйдеді. Сағынған асығам, алау сезім тасыған, бұны қалай шауып жасырам. Жаным сені ғана қатты жақсы көрем, білесің бе бай-бай. Махаббат шіркін, Шабыт берген шаттығым таусылмас
Нурбол Шапалак. Жылдызды караоке бағдарламасының жаңа жылдық шығарылымына арнайы қонағымыз Тамара Асар ханым. Тамара ханым, сізге бағдарламаның атынан осындай бір керемет сый сияпатымызды тарту етіңіз. Наурыз мерекесі құтты болсын. Әр шаңырақта домбыраның және сәбидің үні естілсін деген тілекпен қабыл алыңыз. Әумин, рахмет. Арымсыздар, құрметті отандастар. Құрметті Алматы арнасының көрермендері. Келіп жеткен ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекесі құтты болсын. Әр шаңырақ деп шаттыққа тола берсін. Жұлдызды караокенің ғұмыры ұзақ болсын. Бәрекелді, тамаша. Елімізге танымал әнші Тамара Асар ханым. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңа жылдық мерекелік кеш ары қарай жалғасын таппақ. Жұлдызды караоке біз екінші кезеңге келіп жеттік. Бұл кезеңнің бір ерекшелігі, сіздер осында отырған көрермендердің біреуін таңдап, бірге ән шырқайсыздар. Енді бірінші саттарды лақтырып жіберейік. Саттардан бастаймыз ба? Суға батырайық. Қазір сізбен өлең айтқысы келетін, дуэт айтқысы келетін көрермендер қол көтереді, сіз өзіңіз таңдап аласыз. Қанеке. Бэк вокалдағы қыздарды пайдалануға мүлдем болмайды. Иә. Жаманырым. Саттар, кейде керемет ән шырқайтын жандар да болады, кейде өзінің арманын орындағысы келетіндер де болады. Иә, иә, иә. Қанеке, қарай ғой. Мұғалім, дәрігер болуы мүмкін, охранник, слесарь. Қарақ көзіңізбен бір қараңызшы. Ау. Ау, тұрған қарындасым, өзіме ұқсаған қарындасым. Ой, бәрекелді. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Саттаржан, сахнаға шығарып салайық. Иә, сәттілік. Қарындасымызбен танысайық. Шапалақтап қойыңыздар қарындасымыз. Бәрекелді. Ал, Аруғыз, қош келдіңіз. Есіміңіз кім болады? Сәлеметсіздер ме? Есімім Балнұр болады. Аха. Қандай мамандық иесі? Музыка мамандығы. О, Саттар. Айың оңынан туыпты бүгін. Иә. 213 мектеп лицейінде мұғалім болып істеймін. Тамаша, олай болса біздің жасанды интеллект екі бірдей дуэтке қандай ән ұсынады екен. Қанеке, көрейікші, экранға назар аударамыз. 3 2 1 Көршінің қызы. Тоқтан Серік ағамыздың әні. Көршінің қызы. Сәттілік. Олай болса, сәттілік. Қанды қолдауларыңыз. Көршінің қызы жақсы болсын. Ғашықтар қалқы ұлылық күтті, орындалмасын кім білген. Қағаз күлдердің ғұмыры тіпті, ұзақтау екен шын гүлден. Көршімнің қызы керемет еді, әкесі донан жақсы адам. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа жақпаған. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа райыма жақпаған. Ол қызға берер антымда дайын, сағына білдім әр тәулік. Алты құрлыққа атындай дайын, алфавиттегі алты әрі. Саттар болады десін. Көршімнің қызы керемет еді, әкесі донан жақсы адам. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа райыма жақпаған. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа райыма жақпаған. Қазір бәріміз бірге!
Саттар, Ерубаевтар, Жанұялық дуэт. Керемет. Тоқтар ағамыздың бейбіт қысы. Айнымай қалдық. Тамаша. Рахмет, қарындасымызға. Қаттырақ қол соқ қошетін. Мен таңдағаныңызға. Ой, бәрекелді. Балнұр ханым, сізге көп-көп рахмет. Сіз керісінше саттарды сүйредіңіз бүгін. Не лағып тұрсың? Не лағып тұрсың сен? Бұл мұғалім екен көрді. Жоқ, жан жағынан былайды көтерді, әкелді, не істеді? Даусыма қатты түсіп тұр ма сонда? Иә, иә, иә. Төмен айтайын десем, аха, әншілер құсап шығады. Төмен айтайын десем, төмен суық пе? Мен танайсым емес, просто оның дұрыс компьютер кінәлі болды. Қайраттың көз бақырайып кетті деген, неғып еттім. Мықты айтады екен деп, таңғалып отырмын. Қызы керемет еді дегенге де келмейді. Көршінің қызға түспей тұр. Сольфеджи деген сабақтан апайымыз берген апайымыздарымызға рахмет. Сол анау сезіп тұрмын ғой енді соны. Төмен қатты болмай түсіп кетуге, көтеріп жүруге болмайды. Ортасында айтпадым. Ортасында айттым. Не де болса ертең апайлардан таяқ жейтін болдыңыз. Апайлар кешірім. Тамаша, Саттар мен Балнұрға бір құрмет қошеметтеріңіз. Керемет дуэт болды. Олай болса, келесі біздің қонағымыз Нұрлан ағамыз. Нұрлан аға. Нұрлан ағамызбен тарихи дуэт жасауға. Кім қол көтеріп жатыр? Қараңыздар, Нұрлан ағамызбен ән айту бақыты бұйырады. Кәне? Нұрлан аға. Досрочно университетін бітіргісі келіп отыр. Иә, иә, бірден, бірден. Бірден сұрап қазір. Қараңыздар. Әкесі оның жақсы. Жақсы қарайын деді ғой. Бәрі жігіттер. Мына жаным маған толы сондай әдемі көзімен қарап тұр. Ары қарай көретіндеріңіз. Мен аузымда құртын жеп алайыншы, айта бер. Тоғыз шыны наурыз көжешті. Тоғыз шыны? Иә. Сен санап отырсың ба? Мен қазақтың бойымдағы қан қазақ. Мен қазақтың мен шырқайтын ән қазақ. Бар жаның салды ғой, бар жаның. Қараңыздар, Нұрлан ағамызбен ән айту бақыты бұйырады. Кәне? Нұрлан аға. Досрочно университетін бітіргісі келіп отыр. Иә, иә, бірден, бірден. Бірден сұрадық қазір. Қараңыздар. Әкесі оның жақсы. Жақсы қарайын деді ғой. Бәрі жігіттер. Мына жаным маған толы сондай әдемі көзімен қарап тұр. Қайсы? Келіңізші. Кәне? Бәрекелді. Қарындасымыз. Нұрлан аға, сізді сахнаға шығарып салайық, қарындасымызбен танысайық. Тамаша. Қарындасымыз, атыңыз кім? Сәлеметсіздер ме, есімім Маружан. Оқу бітірген, жұмыс жасаймын. Организатор, педагог мамандығым. Оған бір-екі жылдан кейін директор қылып, завуч қылдырып қояйын сен. Олай болса, компьютерге назар аударайық. Қандай ән бізге ұсынар екен. Не ән болады екен? Үш, екі, бір. Zero. Ағырке ақжайық дейді. Сәттілік. Арманым саған ауған, самал соқса жағалауда. Бүректе тербетілген, Ақжайығым, ақеркем маң саған ән өлкен. Жаным аудара туған, ағыстардан жаратуған. Жайықты жағалайдың, жағасынан. Қымбаттым сен маған дәл қатым. Өзіңсің жаң. Айданым
şalkıgan bir dilarında okuğan nor. Men seni gördüm yerken, yerke deniz aspanga marjandar aşkana da. Телеканалы Атырау, Батысқа, Маңғыстау, Орал, Ақтөбеге сәлем жолдайды. Бір сәуле күлімдеген жанарыңнан дүрілдеген мен сені балықшының арманынан жан сәулем іздеймін аңсау мен. Әйелге деген құрметі қандай тамаша, е? Қандай тамаша. Білініп тұрады. Үлкен рахмет. Бұл жерде сіздер ерекше толқыды сізден айтқанда. Ау? Сіз ерекше бір толқынсыз болдыңыз, е? Иә. Иә. Кішкене қарындасымды ойлап тұрдым, ба бір не деп кішкене айтып отырмын. Мен әнші өмірде көтеріп жібере ғой. Беттің астында қалып қалды. Ал шешеміз бет тығып туған ғой енді. Нұрлан, керемет енді мына әнді жалпы ағыздайық. Bir bark begendi bolduk qo. Siz aşın ana. Ayaqtanı köterген yeriniz var qo. Ketdik qo Aqtau Atırau qara. Tamasha. Keremet. Al endi kezekte. Kelesi qona men ağzımda qurtum jeb alayınca ayta. Kelesi kezek bizim Qayratjanğa geldi. Qayrat bek kim ajır qaydı eken. Qayrat qani qırış qırış özün birinci tañdabış. Qayrat Tuntekov pen дуэт айту бақты кімге бұйырар екен? Мына жерде қараңыздаршы қаншама алдағы қатардағы. Енді мына жерде міне бәрі андай ақ, көк, қызыл киіп отыр ғой. Мына жерде мен қап-қара киініп отырған. Ооо! Қарындасымызға. Қайратшының таңдауы. Қарындасымыз, сізді төрге шақырамыз. Қайратжан сахнаға. Қанекей, сіңілім. Сәлем. Қайда келдің? Рахмет көп-көп. Есіміңізді айтыңыз. Есіміңіз? Сәлеметсіздер ме? Есімім Гүлдана болады. Гүлдана? Қандай мамандық иесі? Мамандығым музыкант. Классикалық мамандық. Тамаша. Қайрекеңнің таңдауы дәл түсті. Олай болса компьютер қандай ән ұсынар екен? Қане көрейік.
Üç. Üç. Екі. Екі. Бір. Бұлбұл құс. Бұлбұл құс. Бұлбұл құс. Бұлбұл құс. Жырақтан деген ән болу мүмкін. А, бізге керемет. Қарындасым, ондай болса, енді білмеймін, мен өзім бастайын, е? Сорлы жүрек діретті Сағым болып кеттің еркем Сағыну мен күн өті Сарқылғандай бар сезім Сорлы жүрек діретті Бұл-бұл құсым жырақтама Жаным болға бөлінші Қайратжан, келе ғой. Айналайын, ақкөкем, керемет айттың. Ана маған ұнады, ана сөздердің бәрін сондай жатқа айтып атсың. Иә, Нұрлан Қалжанның орындауындағы ән болатын. Қошемет! Қайрат! Қайрат!
Қайрат, қайрат, қайрат. Бізде енді Наргенже қалды. Наргенже. Наргенже ханыммен дуэт айтуға кімнің құлшынысы бар екен? Қанеке көрейікші. Кімді таңдайсыз? Мен баяғыдан арманым жігіт. Ben Anjira'da ben duet yazdım. Şigit ben duet. O duetimiz küştü olup kutsa, ar karab duet yazdım. Kim biledi? Kim biledi? Sıkanına berna, jigit közüme tüsüp dur. Bari geldi, törledim. Tamasha. Törledim kuşumetseniniz. Bara versen bolama. Наргенже ханым, sizde şıkarıp salayım. Belkim, eğer de bugünkü duet sätti şıkıp jatsa, Наргенже ханым osu bağırımızın jıldızın jandırıp jüveri bek mümkün. Arine. Tansayık, atınız kim boldı? Selametsizdir mi? İsim Darın. Aha, Dombraşımın. Ooo! Mene, mene! Ay, jürek degen sezip tur koy. Ay, sezedi koy, jarıktık. Kaneke, sizlerge kanday ən buyuradı eken körekşi? Üş. Üş. Eki. Eki. Bir. Bir. Jıldızlı karaoke. Jıldızlı karaoke. Kaneke, sizlerge kanday ən buyuradı eken körekşi? Üş. Üş. Eki. Eki. Bir. Bir. Armansız künüm bolmaydı degen ən. Jaziranın anı koy bul. Narana naranay. Jaña aytıp jatırım koy. Kuday kalasa bugün jaqsı duet çıksa. Men sizdin armanıñızdı orındayım. Ölüm keyde tolmaydı anamsız küllü jürgen kezde de armansız küllü tolmaydı aspanda gündi aynalar dünge armanım özü son hayva bakıtka senimin arman ay verimin armansız kınam bolmaydı. Bravo. Armanda komo keşemin künde bir ümit kalsa eşimde arman men birge ösemin men
Браво! Армансыз күнің болмайды. Жылдызды караоке, жаңа жыл құтты болсын. Наурыз мерекесі арман тілектердің орындалуына сеп болсын. Тамаша. Бұдан кейін сізден бірге дуэт айтып, сахнаға шағырам деді ғой бағана. Неқті? Өзің көрдің ғой, сол жерде қаласың қара. Үлкен шансың болған дейсің ғой. Үлкен шансың болып еді, шертіп алдың. Әрине қалжың. Жоқ, әдемі айтты енді. Бұл жерде, бұл жазираның әні, бұл қыздарға арналған тонализ. Сол тонализді алып шықты. Сол тонализді алып шықты, бірақ кішкене қиналып қалды. Өйткені ер адам ғой, ер адамға қыз баланың тонализін айту қиын. Мысалы мен баяғыда... Бастады, бұл кісі бастады енді. Софьера Торонның әнін айтамын деп. Екінші айналым, екінші кезең осымен тәмам. Ендігі кезек. Дауыс беруде, құрметті көрермендер, қолдарыңызға планшеттеріңізді алып, әділ бағасын беріп өтсеңіздер, дауыс беруді бастаймыз. Екінші кезеңді де аяқтадық. Қазір сіздердің ұпай сандарыңызды білу үшін экранға назар аударайық. Сары жұлдыз 198 ұпай. Қызыл жұлдыз 200 ұпай. Жасыл жұлдыз 194 ұпай. Және көк жұлдыз 176 ұпай. Ой, бәрекелді. Екінші кезеңнің нәтижесі дәл осылай аяқталды. Қайрат, сенің ойыңша өз елінің патриоты деген кімдер? Мен ойымша өз елінің патриоты деген ол өзінің отанын, елін сүйетін, өзінің мәдениетін құрметтейтін, жақсы көретін, сол мәдениетті дәріптейтін, тіпті домбырасының чехолының сыртына да қазақтың туын орап жүретін азаматтар деп білем. Дәл солай. Наргенге де мысал сондай. Домбырасының чехолы қазақтың туыменен өрнектелген. Бәрекелді. Бізде сондай бір емес, бірнеше жігіттен тұратын патриот топ бар. Қазір қонаққа келіп отыр, қарсы алайық. Алатау серлері! Алатау серлері! Сапат деп атау
менімен байласпа деп ақалар айтқаны қайда далада Жаман сөз тас бұзар деп бұзбаса бас бұзар деп бабалар айтқаны қайда далада Қалды ғой далада қайда далада айдала далада жігіттері Наурыз мерекесі құтты болсын. Алатау серлері еліміздің мақтанышы. Мерекелерің құтты болсын жігіттер. Сіздерге деген құрмет, сіздерге деген қошеметіміз бұл тек қана сіздерге емес, сіздердің осы дәріптеп жүрген қазақтың өнеріне, қазақтың мәдениетіне деген құрметіміз, қошеметіміз деп біліңіздер. Әз Наурыз құтты болсын. Мінекей қабыл алыңыздар тәттіден. Көп рахмет. Барша қазақ елін, барша қазақ елін келіп жеткен Әз Наурызбен құттықтаймыз. Осы бір көктемде Самарқанның көктасы жібіт дейді. Барша қазақ аман болсын. Наурыз құтты болсын дейміз. Рахмет! Алматы арнасы жұлдызды караоке. Алматы арнасы экраннан алыстамаңыздар. Біз ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Мереке құтты болсын. Құтты болсын. Үшінші кезеңге аяқ басамыз. Үшінші кезеңіміз ерекше. Сіздер әртүрлі стилде ән шырқауларыңыз мүмкін. Наргенже рэп оқып тұрса қандай керемет болар еді, иә? Кім біледі? Сондықтан бұл кезең ерекше болғандықтан, қиындау болғандықтан сіздердің ұпайларыңыз екі еселеніп, соңында тұрған жұлдызымыз алға шығып кетуі әбден мүмкін. Ал, олай болса, үшінші кезеңінде шымылдығын ашып беретін бізде. Бізде кім? Өзім ашып берейін. Нұрлан Абдуллин ағамызды құрметті ортаға шақырайық. Ағамызға қандай ән шығады екен? Нұрлан ағамызға қандай ән бұйырып тұр екен? Экранға назар аударайық. Үш, екі, бір. Үш қоңыры! Өзар қоңының үш қоңыры, мен білетін болсам. Солай шығар, иә? Не де болса сізге сәттілік, аға. Ой, бәрекелді мен, мұналардың қырақан болды. Қазақтың қазақ!
бекер қосқа Келіңіз, ойбай. Таза Наурыз мерекесіне орай киіз үйдің етегінде жайлауда жатып бір. Наурыз көжемізді демалып қалдық. Өзі қазақ түскілемнің үстінде жатқандай. Жерге кілемнің үстіне отырып үйреніп қалған ғой. Саттар жеңіл отырды да тұру қиын болып кетті. Айналып, аунап. Мен бүгін Наурыз көжесі демесем саттар не болар екен деп отырмын. Сонда да керемет атмосфера Нұрлан аға. Керемет орындау, шынымен де нағыз қазақилықтың иісі бәріміз ауылдан бірақ шықтық. Ал Нұрлан ағамыз бүгінгі үшінші кезеңнің әдемі шымылдығын ашып берді. Алматы арнасында жұлдызды караоке. Сәлден соң қайта қауышамыз. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Енді Саттаржан, айналайын, сізді жіберейік. Өзіне кезе келіп тұр. Болды. Иә, қандай ән бұйырады екен Саттар? Ого, жүрісін қараш. Пай-пай. Ал. Ал, қанеке Саттарға қандай ән бұйырады екен? Көрейік, экранға назар аударайық. Үш. Екі. Бір. Ой, жеңге. Тамаша. Керемет ән. Тамаша. Барлық қазақстандық жеңгелерімізге арнаймыз. Наурыз мейрамында жеңгелеріміз жайнап күліп жүре берсін. Ағаларымыз аттан түспесін. Жеңгелеріміздің қазаны оттан түспесін. Бәрекелді, қабыл алдық. Жеңге, ой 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 жеңге, ой
осындай да қуанып қаламыз. Рахмет. Ой, тамаша. Саттар, келе ғой, саттар, келе ғой. Жүрек қайным айналайын, осындай. Жеңешем, сайын көжің дайын ба? Дайын саған. Сағындым жеңешелерімді. Саттар негізі өмірде табиғаты жеңешелеріне еркелейтін қайны бұл таза. Міне, тоғыз шыны Наурыз көжешті. Тамаша, тоғыз шыны? Иә. Yeah. Сен санап отырсың ба? Бағдарлама біткесін шот шығарамыз. Бар жанын салды ғой, бар жанын. Бар жанын. Ойбай, ойбай. Ой, Алла. Мынау не деген? Мына Серікбол Сайлаубектің өзі бүйтіп орындамаған шығар өзінің әнін. Сондықтан да, Саттаржан, шынымен де керемет көңіл күй сыйладың. Біздің жеңешелерге, қыз келіншектерге. Марқайып қалдық. Жалпы келесіде енді бұйыртса жеңге туралы ән болатын болса сені шақырамыз. Керемет орындау болды. Жақсы көңіл күй сыйладың. Рахмет. Рахмет. Ал ендігі кезек біздің ортамыздағы гүл қызға, Наргенжеге кезек келді. Ал Наргенже ханым. Наргенже. Сахна төріне шығарып салайық. Саттардан кейін ән айту қиын болып қалды ма? Наргенжеге біздің компьютер қандай ән ұсынады екен көрейік. Тамашалаймыз. 3 Бір. Мен қазақпын. Наргенжеге қиын ән емес сияқты. Мен қазақпын бұл. Мен қазақпын. Қайсысы Ерболат Құдайбергеновтікі ме әлде? Мен қазақпын деген ән бар. Ерболат Құдайбергеновтікі бар. Әлде Қуандық Рахымдікі бар. Наргенженің өзінің де мен қазақпын бар деп қойсаң. Мен қазақпын әні көп. Селин Диондікі бар. Не де болса сізге сәттілік. Қуандық Рахым. Өтерім желдей жүрек жылқымын бе жалғанда аламанда атоздырмай кетерім қазақ болып тумағанда нетерім өкінішпен көрденерім көтерім қасиетті домбыраны қолға алмай қоңырыңды әуелетпей кетерім мен қазақпын бойымдағы қан қазақ сен қазақсың сен айтатын ән қазақ бір қазақтың бақыты мен бағына бар жанымен қуансы екен бар қазақ мен қазақпын түрім қазақ тіл қазақ сен қазақсың сен айтатын жыр қазақ сүйеу болсын тіреу болсын мың қазақ сүрінгенге бүлінгенге бір қазақ қазақ болып тумағанда нетерем қалай басқа байрақтарды көтерем жеті бірдей қазынамнан айрылып жеті адамды жаттай алмай кетерем қазақ болып тумағанда нетерем қонақ жайлы жайын білмей көтерем қымыз шұбат қазы қарта құртпайсыз қадыр қашып қарным ашып өтерем мен қазақтың бойымдағы қан қазақ мен қазақ мен шырқайтын ән қазақ бір қазақтың бақыты мен бағына бар жанымен қуанс екен бар қазақ мен қазақпын түрім қазақ тіл қазақ мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ сүйеу болсын тіреу болсын мың қазақ сүрінгенге бүлінгенге бір қазақ бір қазақ болсын тіреу болсын мың қазақ сүрінгенге бүлінгенге бір Бүлінгенде бір қазақ мен қазақпын бойымдағы қан қазақ мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ бір қазақтың бақыты мен бағына бар жанымен қуанс екен бар қазақ мен қазақпын түрім қазақ тіл қазақ мен қазақпын мен айтам
Тамаша. Керемет, керемет. Біз қазақпыз, иә. Біз шырқайтын ән де. Қазақпын. Екінші әні. Жаңағы не? Өзінің репертуарына қосылатын. Жо, арасында да жаңа Қайрат екеуміз нетіп отырмыз. Иә. Пікір таласып отырдық. Иә, пікір таласып отырдық. Сол жерде жаңа айтып отырмыз. Бүгінгі мына бағдарламада екінші әнің сенің, иә? Иә. Жаңағы аяланда қыз бала айтып көрмеген оның алдында. Бұты керемет. Керемет. Әдемі. Жігер рухты оятатын, қазақтың қанын, делебезін қоздыратын ән екен. Аргенженің өзінің айтып жүрген репертуарындағы әндерінің барлығы. Бәрі рухты ғой, ана қазақ жігіттері болсын. Патриотта. Шын болады шілде айтып. Мына репертуарға әдемі келеді. Мынау әдемі келеді екен. Енді басқа-басқа сізден мынандай комментарий естіп, пікір естіп. Бәрекелді. Қуаныштымын, рахмет. Бүгін жұлдызды караокеде осындай бір шығармашылық бақытқа иеленіп отырсыз. Тамаша. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Енді кезек бізде Қайратқа келді. Қайрат Тунтеков. Қазақ ханы өлеңшеді екен маған деп тұрмын өзім. Ну что ж, уважаемые друзья, дамы и господи, встречаем. Қайрат Тунтеков. Жоғары шығыңыз. Қайратқа қандай ән бұйырады екен, а? Қандай ән бұйырса да, Қайрат ешқандай қиыншылықсыз бұл әнді айтып береді деп ойлаймын. Үш. Екі. Бір. Белгісіз жан, Орда тобы. Солай ма? Иә, иә. Сондай ма? Қимадым, Дастан Оразбековтікі ма? Кім біледі? Қандай ән болса да Қайратқа сәттілік тілейміз. Орда. Біздің жастық шақ қой енді. Жібер, Қайрат. Қоштасқанда жанарымды мұншалдау сол бір сәтте қабағымды түбінен жүрегімнің толап шығып бір өксік жұмалады тамағымды қарақат көздеріңе қарай бердім қызығы сол ма дедім дүниені көлеңкеде өзегімді махаббат неге сонша ыстық етті жұлдызым жарқыраған аспанымдағы сен жарқ етіп жоқ болдың ғой қасқағымда қасқағымда жарқыраған өзіңді қалай табам жұлдызға жетті алдым ба мен аңсаған белгісіз жан мен аңсаған белгісіз жан бақтарды сен екеуміз аралаған ұзатып тастап кеттің неге маған жыл құсы секілденіп шалдай ұшқан жете алмай қала бердім жаным саған сөйлесі айдың түсіп аймалаған көзімді қарағым ау қайдан табам сүйгеннің сүйіктісі болатындай бақытқа ие болар қандай адам жұлдызым жарқыраған жарқ етіп
орындық. Ой, болмай. Керемет. Керемет болды. Карамат, орындау карамат, тіпті сөз жоқ. Қандай еріндер жасады, е? Қошеметті көрдің бе? Қарыш, қарыш, керемет. Белгісіз жанды айтатын. Ол енді ол кезде біздер мектеп бітіріп атқан кезіміз. Алматыға жаңадан келіп отырмыз. Ол кезде орда сырт шетелде Backstreet Boys сияқты. Сонда келді, бия орда құрылып атты мында. Бес жігіт, анда бес жігіт мында. Сол Backstreet Boys-тың ана несін айт берсем ба деп тұрмыш. Ой, бо. Ай, қой. Қара. Керек жоқ. Ана, ана, ана. Айтсыншы енді. Desire. Desire. Yes, true. Ана, ана. Gelice? Gelice. Gelice. Hatta sen Cengin ayta yürüsün. Oy Cengin. Gelice. Niye gelice ayta yürüsün? Kayakta mı gelice? Oy Cengin ayta yürüsün. Sen korusunda kızın çatlar al bir çat. Gelice. Yok Backstreet Boys'tan gelice diye görüyorum. Aşılı batır bala aşılı batır. Yüktü aşılı batır. Tağı aytayın. Tağı aytayın. Tağı aytayın. Gelince hanım ha? Bağala cürek tasını da vurdu. Tağı aytayın. Ay serin deyin. Tamaşa. Nurlan ağanın altında kayta kayta el aytam deyin. Dəl, dəl osunday. Dəl osunday köngül güyde bir sat ekranga nazar odarak Almaty qalasında yerten jaun şaşındı. Almaty arnasında jıldızlı karaoke 3-cü kezenge dawıs berüdü bastaymız. Bravo. Дегенше, үшінші кезеңді де қортындылап мәресіне жеттік. Ендігі кезек кімнің қанша ұпай жинағанында болып тұр. Экранға назар аударайық. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Экранға назар аударайық. О, сары жұлдыз. 394 ұпай сары жұлдыз. Қызыл жұлдыз, екеуі бірдей. 394 ұпай. Жасыл жұлдызымыз 366 пай. Көк жұлдызымыз 346. 46 пай. Мүлдір, көзіңе не болған? Аш көзіңді. Аузыңды жапта көзіңді аш. Тамаша. Үшінші кезеңнің жалпы бағдарлама барысында келген қонақтарымыздың халық тарапынан жинаған ұпайы дәл осылай қалыптасты. Сары жұлдыз бен қызыл жұлдыз ұпайлары тең болды, 394 ұпай, жасыл жұлдыз 366, көк жұлдыз 346, ал қоңыр жұлдыз бізде жоқ. Қанеке, ең аз ұпай жинап тұрған көк түсті жұлдызымыз 346, иә? Демек, қазір сіздің біреуіңіздің үстіңізге көк түс жанады, сол ұпай сол адамға тиесіл деп білеміз. Ал көк жұлдыздың астында қай қонағымыз жасырулы тұр? Наргенже! Наргенже, мен сізді көк жұлдыз деп ойламадым. Мен де ойламадым. Сөйтіп ырыйып отқанда сары жұлдыз сен болатын болсаң бар ғой, мен мына бағдарламаны жауып тастайын. Білдің ба? Енді қараңыздар, бізде екі бірдей жеңімпаз тұр. Екеуінің ұпайы бірдей. Ол екеуін бөліп жармаймыз әрине. Ұпайын ешкім тартып ала алмайды. Сондықтан жасыл түсті жұлдызымызды анықтасақ, одан кейін жеңімпаздар да анық болып шыға келеді. Солай ғой, иә? Жасыл түсті жұлдызымыз 366 кімге тиесілі екен? Жасыл жұлдыз Қайрат Күнтека! Демек екі сандар. Бүгінгі бағдарлама бұрын соңды болмаған нәтиже көрсетіп отыр. Бір емес екі бірдей жеңімпаз Нұрлан Абдуллин ағамыз бен Саттар Ерубаев. Сіздерге келіп жеткен әз наурыз мерекесі құтты берекелі болсын. Шаңырақтарыңызға шаттық, мереке, құт, ырыс, молшылығымен келсін. Мынандай наурызға арналған сыйлықты тарту етеміз. Сый сияпатымызды тарту етеміз. Әр шаңырақта ән болсын, сән болсын, нан болсын. Наргенжеге женский домбыра. Әнеке, алыңыздар. Наурыз мерекесі құтты болсын. Жұлдызды караокенің атынан сіздерге көрермендерге және де телекөрермендерге алғысымыз шексіз. Рахмет. Қолдағандарыңызға рахмет. Келіп жеткен наурыз мерекесі құтты болсын. Әрине, екі жеңімпаз болғаннан кейін мен қазір саттарды қайтадан тыңдауға ешқандай менің құлқым жоқ. Мен Нұрлан ағамның әнімен бітірсем деген ниетім бар. Сізді сахна төріне шығарып алайық.
Құрметті көрермен, бұл жұлдызды караоке Алматы арнасының 25 жылдығы. Сондай-ақ бүгінгі әз наурыз құтты болсын деген тілекпен хабарымызды аяқтаймыз. Алматы арнасы, жұлдызды караоке, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Жақсылықта, қуанышта кездескенше сау саламатта болыңыздар. Елімізге келіп жеткен жаңа жылымыз құтты болсын.